Ұлы дала елі тарихи мәдени экспедициясы солтүстік Қазақстан жеріне табан тіреді. Қазақтың бар қасиетін бойына жиған құтты қоныс, тарихи нысандарды аралап, құнды деректер жинау. Ел азаматтарының көкейіндегі мәселелерін білу үшін атқа қонған зиялылар қауымы сапарды Шоқан Уәлихановтың балалық шағы өткен Айғанымның қонысынан бастады. Айыртау жері тарихқа толы құтты мекен. Арғысы жылқының алғаш рет қазақ жерінде қолға үйретілгендігінен айғақтар Модай қонысынан табылып, Алаш жеріне көз алартқан талай жаудың меселін қайтарған Қарасай мен Ағынтай батырлардың мәңгілік тұрақ тапқан қастерлі мекені. Бергісі Ақан сері мен Өкіл Ыбырай әнге қосқан сұлу табиғатымен ерекшеленетін таулы жазиралы алқап. Ұлы дала елі несімен ұлы? Ол ең бірінші біздің халқымызбен ұлы. Біртуар ұлдармен ұлы. Екіншіден, ұлы дала елі несімен ұлы? Ол дархан даласымен, сұлу табиғатымен ұлы. Бұл жерде барлық табиғи ерекшеліктер біріккен. Үшіншіден, ұлы дала елінің ұлылығы ол тарихында, мәйегі, мәдениетінде, рухы, оның руханиятында. Айғанымның қонысы жай мұражай ғана емес, өткенге тағзым етіп, ата-бабамыздың қасиетіне бас ұратын тарихқа толы қастерлі мекен. Абылайдың ұлы Уәлихан мен немересі Шыңғыс Сұлтанның ордасы. Сырымбет тауының баурайындағы бұл үйді қазақтың біртуар ұлы Шоқан Уәлихановтың балалық шағы өткен мына бұрышқа ғалымның көз тірісінде қолданған бұйымдары қойылған. Бүгін Сырымбет жазығына осыдан 200 жыл бұрынғы қазақ ауылы көшіп келгенде, әжелер жүн түтіп, келіндер қазан көтеріп, балалар асық ойнап, қыз бозбала алтыбақан теуіп жайлаудағы тойдың қызған жағы. Бұның барлығы да бабаларымыздың тұрмысын көрсетіп, ұлттық болмысымызды ашу дейді ұйымдастырушылар. Мұражайға көп шет елден де, өзі облыстан, түкпір-түкпірден көп азаматтар келіп жатыр. Оқушылар да келеді, студенттер де келеді. Жай қонақтар алыстағы, жақындағы мынау шетел мемлекеттерден келіп, осы біздің мұражаймен танысып, Айғанымның Шоқанмен, Айғаныммен, Абылаймен, Уәлимен бәрімен танысып жатыр. Бұл келешекте біздің жастарға бәрі керек. Бұл өзіміздің балаларға патриоттық сезімін көтереді. Елбасының батасын алып, қазыналы қазақ жерін аралауға шыққан ұлы дала елі экспедициясы Қызылжар өңіріндегі тарихи жерлерді түгел араламақ. Абылайдың ақ үйіне кіріп, ұлы тұлғаның өмірбаянымен танысады. Басты мақсат тарих тағылымын алып, өскелең ұрпаққа бабалар мирасын жеткізу. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, ақпарат.